Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Алдымен шағын аңдатпа. Душанбеде ұжымдық қауіпсіздік ұйымының сессиясы өтті. Алқалы жиында мемлекет басшылары қандай келісімге келді? Міндетті вакциналау батыс елдері коронавирустың жаңа толқынына дайындалып жатыр. Ауыз судан тарыққан ауыл, шығыста 1600 тұрғыны бар елді мекен тіршілік көзіне зәру. Қазақстан ауған босқындарын қабылдамайды. Елімізде шетелдің әскери базасы да орналаспайды. Бұл туралы бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев Душанбеде өткен ұжымдық қауіпсіздік ұйымының сессиясында мәлімдеді. Сонда яқы Ауғанстанның жаңа билігімен сауда-экономикалық қатынасты жандандыру қажеттігін айтты. Енді ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының бас хатшысы әрі бітімгері деген қызмет пайда болады. Бұл мүлдем жаңа лауазым. Жиында тағы қандай мәселелер көтерілді? Душанбеден Рауан Мыңбаев жалғайды. Исмаили Сомани тұтас тәжік халқы қадыр тұтқан тарихи тұлға. Елдегі бейбітшілік пен бірліктің символы. Ескерткіш 90 жылдардың соңында азаматтық соғыс аяқталған тұста салынған. Содан бері Тәжікстан бір тұтас ел ретінде дамып келеді. Оны осы Душанбе көшелеріндегі бейқам өмір берекелі тіршіліктен аңғаруға болады. Душанбе қазақ тілінде дүйсенбі деген мағынаны білдіреді. Ежелде әр аптаның алғашқы күні бұл шаһарда жәрмеңке ұйымдастырылып, көпшілік сауда-саттық жасауға жиылатын. Қазірде сол дәстүр үзілмеген. Қала шығыс өркениетінің бір бөлшегі. Әрі осы күндері әлемдік геосаясаттың назарында. Сондықтан қауіпсіздік әсіресе коронавирусқа қарсы шараларға баса мән берілген. Кеңеске келгендерден күн сайын ПТР сынама алынып, тест нәтижелері тексеріліп тұрады. Тәжікстан мемлекеттер басшыларын жоғары деңгейде қарсы алды. Қонақжай жұрт меймандарға сый құрметін көрсетті. Ал Эмомали Рахмон әріптестерін резиденциясында қабылдады. Тәжікстан десе ең алдымен таяу шығыс, әсіресе соғыс оты шарпыған Ауғанстан еске түседі. Ол түсінікті де. Ауған елі Душанбеден 200 шақырым жерде орналасқан. Ал ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы әскери ынтымақтастық мақсатта құрылған. 6 бірдей мүшесі бар. Душанбеде ұжымдық қауіпсіздік сессиясына 5 елдің басшысы келді. Ал Ресей президенті коронавирусқа байланысты карантинде отыруға мәжбүр. Ол бүгінгі жиынға бейнеконференция форматында қосылды. Біз саяси тұрғыда өзара іс-қимылдарымызды жоғары деңгейде жалғастырып келеміз. Сыртқы саяси көзқарастарымыз ортақ. Екіншіден халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелерге келгенде бірлескен мәлімдеме қабылдау тәжірибесін сақтап қалдық. Парламентаралық байланыс кеңейді. Ауғанстандағы жағдай ушыққан кезде ұжымдық әрекет ету дайындығы жоғары деңгейде қамтамасыз етілді. Эмомали Рахмон Ауғанстанға қатысты шұғыл мониторингтік топ құру жөнінде ұсыныс жасады. Мұны Қасым Жомарт Тоқаев қолдады. Себебі мониторингтік топтар өңірдегі террористік ошақтарды жоюға атсалысады. Кейінгі кезде Ауғанстанмен сауда-экономикалық, көлік-логистикалық және энергетикалық байланыстар әлсіреді. Елге жаңа билік келіп, қалыптасқан қатынастар тоқтады. Восстановить сложившиеся региональные торговые, экономические, транспортно-логистические Ауғанстанмен арадағы қалыптасқан сауда-экономикалық, көлік-логистикалық және энергетикалық байланыстарды мүмкіндігінше қайта қалпына келтіру маңызды деп санайым. Ұзақ мерзімді стратегиялық ұстанымдарын әзірлеуге қатысты жаңа биліктің қызметін мұқият бақылауды жалғастыруға жетте бойлайым. Біздің негізгі бағдарымыз Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесінің шешімі. Қазақстан оны толық қолдауға ниетті. Террористік қауіптен бөлек есірткі саудасы мен босқындары ағыны аймаққа зор қауіп төндіріп тұр. Ауғанстанда көп ұзамай гуманитарлық апатта болуы әбден мүмкін. Предлагаю принять конкретные меры по координации действий и обеспечению взаимодействия. Ауғанстанның жаңа билігімен іс-қимылдарды үйлестіру және ықпалдастықты қамтамасыз ету жөнінде нақты шаралар қабылдауды ұсынамын. Жаңа ауған билігінің шекаралас мемлекеттер мен аймақтарға терроризм қаупінің таралмауына жол бермеу жөніндегі міндеттемелерін орындауы біздің айқын басымдығымыз. Бұл есірткі тасымалы мен заңсыз көшуге қатысты. Олармен күрес барлық мүдделі тараптардың ұжымдық күш-жігерін талап етеді. Қазақстан Тәжік-Ауған шекарасын нығайтуға бағытталған мемлекеттік бағдарламаны қолдайды. Бұл аралық Орталық Азия үшін аса маңызды. Өңір босқындарды қабылдауға, яғни заңсыз миграцияға жол бергісі келмейді. Дегенмен ұйым мүшелері ауған халқын қиындықпен бетпе-бет қалдырмауға ниетті. Разделяем мнение партнеров о необходимости усиления работы
Елдеріміздегі террорлық ошақтарды анықтап, ауыздықтау жөніндегі, сондай-ақ, экстремизм мен терроризм үгітіне қарсы күрес жұмыстарын күшейту қажеттігі туралы әріптестеріміздің пікірлерін қолдаймыз. Оңтүстік шекара әрі ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымның өзіндік қауіпсіздік белдеуі саналатын тәжік шекарасын бекемдеуге жан-жақты көмек көрсету қажет деп санаймыз. Одан бөлек ауған босқындарын және елдеріміздің аумағында шетелдің әскери базасын орналастырудың тиімсіздігі туралы ортақ ұстанымды қолдаймыз. Президент таяуда ұжымдық қауіпсіздік ұйымының бас хатшысы әрі бітімгері қызметін бекітуді ұсынған болатын. Сол бастама бүгін қолдау тапты. Енді Ауғанстан мәселесімен ұйымның арнайы өкілі айналысады. Бұл бастамаға сәйкес осы ұйымның бас хатшысының жанында арнайы өкіл тағайындалатын болады. Бұл арнайы өкіл бітімгерлік мәселеменен айналысатын болады. Өздеріңіз білетіндей, мына бұл шеңберінде біздің қазақстандық бітімгерлік әскерлер әртүрлі аймақтарда үлестерін қосуда. Биологиялық қауіпсіздік мәселесі де мемлекет басшыларының назарынан тыс қалған жоқ. Бұл ретте Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен Ұлттар ұйымының аясында халықаралық агенттік құруды ұсынды. Сондай-ақ ұжымдық қауіпсіздік ұйымының ұжымдық күштерін қару-жарақпен қамту жөніндегі құжатқа қол қойды. Мемлекеттер басшылары ұжымдық күштерді заманауи қару-жарақпен жабдықтап, арнайы әскери техникамен қамту жоспарын бекітті. Бұл құжат біздің қабілетімізді жаңа деңгейге көтереді. Әскердің материалдық техникалық базасын ғаяды. Президенттер бұл құжатты бірауыздан қолдап бекітті. Президенттер көтерген бастамалары аяқсыз қалмайды. Енді ұжымдық қауіпсіздік ұйымы өңірдегі кез келген қауіпке бірлесе төтеп береді. Тәжікстан төрағалық міндетін Арменияға тапсырды. Ендігі сессия отырысы Ереванда өтеді. Президенттің жұмыс кестесі мұнымен шектелмейді. Мемлекет басшысы ертеңде өзге әріптестерімен Шанхай ынтымақтастық ұйымының алаңында бас қосады. Онда да қаралатын мәселелер ауқымды. Саммитке қатысатын Иран, Моңғолия, Өзбекстан, Пәкістан сынды елдердің президенттері де осы кеште Душанбеге табан тіреді. Рауан Мыңбаев, Жандос Бидабаров, Айдос Серікболлы, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24 Тәжікстаннан. Мемлекет басшысы ұжымдық қауіпсіздік ұйымы кеңесінің отырысынан соң Пәкістан премьер-министрімен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан мен Пәкістан арасындағы қарым-қатынастардың өзара сенімге, достыққа және түсіністікке негізделгенін атап өтті. Мемлекет басшысы өзара мүддені көздейтін көптеген салада көлік-логистикалық байланыстарды нығайту үшін жаңа мүмкіндіктер қарастыру қажет екеніне баса мән берді. Президент сауда-экономикалық, ғылыми-технологиялық және мәдени ынтымақтастықты арттыру мәселесіне арнайы тоқталып, Имран Ханды Қазақстанға сапармен келуге шақырды. Имран Хан өз кезегінде екі мемлекетті жақындастыруға ықпал ететін логистика бағытын дамыту қажет екенін айтты. Сондай-ақ, Қазақстан президентін Пәкістанға сапармен келуге шақырды. Бұдан бөлек кездесуде олар Ауғанстандағы ахуал мен өңірлік қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелері жөніндегі ойларымен бөлісті. Қазақстан мен Пәкістанның қарым-қатынастары өзара сенімге негізделген. Біздің арамызда өзекті проблемалар жоқ. Бірқатар бағытта нәтижелі ынтымақтастық орнаттық. Дегенмен көлік-транзиттік саладағы кедергілерге байланысты тауар айналымының қарқыны төмен. Осы мәселе мені алаңдатады. Күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді шешу үшін сізді Қазақстанға кез келген уақытта сапармен келуге шақырамын. Мен де сізге Пәкістанға арнайы сапармен келуді ұсынамын. Себебі арадағы сауда саттықты молайтудың тиімді жолдарын нақтылап, қандай бағытта жұмысты жетілдіру керектігін айқындап алуымыз қажет деп ойлаймын. Алматыда Назарбаев университетінің жасанды интеллект бағытындағы кампусы ашылады. Бұл туралы елбасы университет президенті Шигео Кацумен кездесуінде мәлімдеді. Нұрсұлтан Назарбаевтың айтуынша жобаны іске асыруға қатысатын шетелдік компаниялармен келіссөздер жүргізілген. Сондай-ақ кездесуде Назарбаев университетінің 10 жыл ішінде қол жеткізген басты жетістіктерімен жоғары оқу орнын одан әрі дамыту стратегиясын жүзеге асыру барысы талқыланды. Елбасы Назарбаев университетінің аз уақыт ішінде жоғары білікті кәсіпқой кадр дайырлайтын және отандық ғылымды дамытатын жетекші оқу орнына айналғанын атап өтті. В 2010 году принял первых своих студентов. С тех пор прошло всего 10 лет, и наш университет стал
основным образовательным объектом страны, вошел в топ-10 СНГ, топ-100 азиатских университетов, продолжает развиваться. Абсолютное соблюдение принципа меритократии, честность, открытость, некоррупционный подход к образованию – все это дает свои результаты, мы их видим. Будущее университета еще впереди, мы будем продолжать развивать. Саяси қуғын-сүргін тарихын зерттеу материалдарын басып шаруға мүмкіндіктер беріледі. Сондай-ақ осы тақырыпқа қызығатын жастар аудиториясының сұраныстарына бағытталған ақпараттық орта қалыптасуы мүмкін. Бұл туралы саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырысында айтылды. Сонымен қатар мемлекеттік комиссия отырысында архивтерден табылған ғылыми зерттеу еңбектерді жаһандық цифрлық кітапханаға енгізуге, көркем публицистикалық шығармаларды ынталандыру жөніндегі арнайы жобаларды іске асыруға назар аударылды. Қырымбек Көшербаев мемлекеттік комиссияның қызметін ақпараттандыру мәселесінде ғылыми негізділік пен тарихи объективтілікті қамтамасыз ету қажет екенін атап өтті. Отырыс қорытындысы бойынша ел үкіметіне, өңірлердің әкімдеріне ақпараттық жұмыста мемлекеттік комиссияның стратегиялық басымдықтарын қамтамасыз етуге және баспа қызметін кеңейтуге бағытталған тапсырмалар берілді. Жалған мәлімет қоғамдық көзқарасты екіге бөлуі мүмкін. Осыған байланысты әлемге ақпараттық қауіпсіздік пен факт-чекинг керек. Еуразиялық медиа форумның бүгінгі тақырыбына осы мәселелер арқау болды. Кешегі отырыстың күн тәртібінде болған Ауғанстан ахуалыда назардан тыс қалмады. Панельдік сессияларда тағы қандай пікірлер айтылды? Толығырақ келесі бейне материалда. Еуразиялық медиа форумның екінші күні шараның ресми ашылуынан басталды. Мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев алғы сөз алып, құрметті меймандар мен қатысушыларға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен президент Қасым Жомарт Тоқаевтың сәлемдемесін жолдады. Участникам и гостям 17-го Евразийского медиафорума. Соңғы жылдары Евразиялық медиафорум жаһандық тақырыптарда пікір алмасудың медиалық алаңын айналды. Белгілі саясаткерлер, сарапшылар мен халықаралық бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері мұнда өзекті тақырыптарды талқылайды. Биыл Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл толады. Форумға қатысушылардың жұмысына тек жеміс тілеймін. Форумның негізін қалаушы Дариға Назарбаева елордаға арнайы келген спикерлерді шараның ашылуымен құттықтады. Шыны керек, сіздермен жүзбе-жүз кездесулерімізді, пікірталастарымызды өте қатты сағындық. Қазір онлайн формат тиімді болып тұр. Дегенмен, аудиториямен тікелей сұхбаттасқанға не жетсін. Біз осы кездесуді 2 жыл күттік. Пандемия салдарынан 2 жыл қорқынышпен үрейде өмір сүрдік. Өкінішке орай жақындарымыздан айрылып қалдық. Бірқатар сарапшы президент Қасым Жомарт Тоқаевтың халыққа арнаған соңғы жолдауын жоғары бағалады. Күні кеше көкейкесті сұрақтар ішінде негізгісі Ауғанстан ахуалы болса, бүгін ақпараттық қауіпсіздік, фейк жаңалықтар мен күрес тақырыптарына басымдық берілді. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева журналистердің пандемия кезіндегі күрделі жұмысы туралы айтты. Бәріміздің ортақ дұшпанымыз бар. Ол әрине коронавирус. Осы тұрғыда жалған ақпаратпен күресті күшейтуіміз керек. Қоғам тек шынайы хабарды жоғары бағалайды. Ал ресейлік сарапшы Ксения Собчактың айтуынша көптеген бұқаралық ақпарат құралы. Қаралымның көп болуы үшін қоғамға керексіз мәліметтерге мән береді. Сапалы ақпаратты оқитындар саны ешқашан көп болған емес, және солай болады да. Бұл заңдылық. Көпшілік арзан жаңалыққа құмар, және 21-ші ғасырда олардың саны күрт көбейіп кетті деу қате ұғым. Мәселе интернет қолжетімділігінің артуында болып отыр. Халықаралық шараның әр отырысына қатысып жүрген модератор Рейс Ханның пікірі бойынша, көрермен өзіне жағымды ақпаратты рас көріп, көзқарасына кереғар келетін жаңалықты жалған деп санауы мүмкін. Бұқаралық ақпарат құралдарына деген сенім азайды деп айта алмаймын. Әр адам өзіне ұнайтын жаңалықты көргісі келеді. Сондықтан саяси көзқарас талғамында талас жоқ. Көрермен тек өзіне керегін алады. Ақпарат сапасы нашарлаған жоқ. Әлеуметтік көзқараста сан алуандық пайда болды деу дұрыс шығар.
Бірқатар сарапшы, ақпараттық салаға тәліптерде мән беріп жатқанын айтты. Бірақ олардың ойынша, аталған қозғалыс радикалды болмаған болса, талибан атауда болмас еді. Сондықтан олар жалпыға ортақ азайырлы көзғараспен санаспайды дейді мамандар. Ертең Еуразиялық медиафорумның соңғы күні екенін айта кету керек. Мейірлан Алтынбек, Аят Дүйсенбаев, Дмитрий Димитриев, Хабар 24, Елорда. Батыс елдері коронавирустың жаңа толқынына дайындалып жатыр. Мамандар алдағы айларда эпидемиологиялық ахуал ұшуы мүмкін екенін айтады. Өйткені өзге елде демалған тұрғындар елге орала бастады. Оның үстіне күн суытып тымау өршиді. Сондықтан Еуропа мемлекеттері екпе салдыруға қатысты ережелерді қатаңдатып жатыр. Тақырыптың жалғасын Шартарап айдарынан көріңіздер. Италияда осы айдың басынан бері мектеп пен университет қызметкерлері оқу орнына кірерде COVID сертификат көрсетуге міндетті. Құжат ішкі әуе рейстері, пойыздар, аймақаралық автобустар мен кемелерде талап етіледі. Енді міне 15 қазаннан бастап жасыл сертификатты мемлекеттік қызметкерлер мен кәсіпорын өкілдері де көрсетуі тиіс. Билік осындай бастаманы қарастырып жатыр. Келесі айдан бастап жұмысқа кірерде арнайы қызметкер құжаттың бар жоғын тексереді. Ережеге бағынбағандар жұмыстан шығарылмайды, бірақ оларға 1000 евроға дейін айыппұл салынады. Ал жалған құжатпен ұсталса, тіптен көп ақша төлейтін болады. Егер қызметкер 5 күннен артық жұмысқа келмей қойса, жұмыс беруші еш төлемдермен өтемақысыз келісім шартты тоқтатуға құқылы. Сөйтіп Италия Еуроодақ бойынша мемлекеттік қызметкерлер мен кәсіпорын жұмысшыларынан COVID сертификат талап ету бастамасын қолға алған алғашқы мемлекетке айналып отыр. Еуроодақтағы тағы бір ел Францияда медицина саласы мен қарттар үйінің қызметкерлеріне, сондай-ақ өрт сөндірушілерге 15 қыркүйекке дейін екпе салдыруға уақыт берілген. Бұл шамамен 3 миллион адам. Ережеге бағынбағандарға жұмыстан кететіндер ескертілген. Алайда соған қарамастан әлі мыңдаған қызметкер вакцина салдырмаған екен. Соның салдарынан елдің оңтүстігіндегі Монтелимар қаласындағы ауруханаларда операциялар кейінге шегеріліп жатыр. Өйткені екпе салдырған анестезиологтар аз. Ал Ницца қаласындағы университеттік клиникада міндетті вакциналау туралы ережеге бағынбаған 450 қызметкер жұмыстан шығарылды. Мен аурухана әкімшілігінде жұмыс істеймін. Дәрігер емеспін, яғни науқастармен бірге жұмыс істемеймін, бірақ вакцинасыз мені жұмысқа жол атпайды. Үйде отырған күндерім үшін жалақы алып жатқан жоқпын. Тіпті жұмыссыздық бойынша өтемақы да төленбейді. Ұлыбританияда енді вакцина салдырмаған жанкүйерлер спорттық матчтарға қатысалмауы мүмкін. Қазір тиісті бастама ұсынылып отыр. Одан бөлек билік қыста қосымша шаралар енгізу жағын қарастырып жатыр. Егер корольдікте эпидемиологиялық ахуал ушығып, кісі өлімінің көрсеткіші артса, бірнеше айдан кейін қызметкерлер қайтадан қашықтан жұмыс істеуге көшеді. Мекемеге кіретін адамдар саны шектелуі мүмкін. Сондықтан билік бұл жағдайға жеткізбей, мейлінше көп адамды вакцина алуға шақырып отыр. Вакцинаның арқасында ғана қалыпты өмірге қайта орала аламыз. Сондықтан елімізде жасы 12-ден асқан азаматтар да енді екпе салдыра алады. Иммундау науқан арқасында шектеу шараларының көбін алып тастадық. Кәсіпорындар қайта жұмыс істеп тұр. Экономика жандана бастады. Сондықтан бәріміз екпе салып жауапкершілік танытуымыз қажет. АҚШ президенті бұған дейін кейбір компания қызметкерлер үшін міндетті вакциналау енгізілетін жария еткен болатын. Бұл ереже 100 миллион адамға қатысты. Олар екпе қабылдамаймыз десе, әр апта сайын ПТР-тесттің теріс нәтижесін көрсетіп отыруы қажет. Енді билік коронавируспен күрес шараларын одан әрі қатаңдату жағына көшкен. Сөйтіп сырттан келетіндер үшін міндетті вакциналау енгізу мәселесін қарастырып жатыр. Вакциналаудың нәтижесінде елімізде тұрғындарға бұқаралық шараларға қатысуға мүмкіндік беріле бастады. Оның ішінде спорттық жарыстар да бар. Алайда олардың барлығында сақтық талаптары орындалуы тиіс. Мәселен, шамамен бір сағаттан кейін Алматыда Қайрат конференция лигасы аясында Амония клубымен кездеседі. Стадионға жанкүйерлер де кіргізіледі. Дәл қазір әріптесім Жандос Айтбайұлы ондағы ахуал жөнінде тікелей эфирде баяндауға әзір. Жандос, қайырлы күн. Жанкүйерлер қандай тәртіп бойынша кіргізіліп жатыр? Ассалаумағалейкум, Әнуарбек.
Индетті жұқтыру көрсеткіші қалада төмендегенмен, әлі де карантиндік шектеулер бар. Мысал үшін бүгінгі қайрат пен амония кездесуіне баржағы 30% қана жанкүйерлер кіре алады, яғни стадион бүгін лық толмайды. Сол секілді жанкүйерлер міндетті түрде ашық қосымшасы арқылы ғана кіреді, бетперде киюі міндетті, және араға шықтықта сақтап отыру тиіс. Міне осындай карантиндік шектеулер бар. Журналистерге де, барша басылым өкілдеріне де мүмкіндік берілген жоқ, яғни көптеген журналистер қазір стадионның сыртында қалды десек те болады. Ал жалпы енді ойынға келетін болсақ, бүгін қайрат үшін маңызды кездесу, маңызды болатынның себебі бұл УЕФА Лига конференция жарысы тұңғыш рет өтіп отыр, және қайрат Еуропа жарыстарына тұңғыш рет топтық турнирге жолдама алып отыр. Кеше бас бапкер Құрбан Бердиев пен баспасөз мәслихаты өткен болатын, сонда енді біршама журналистер сауал тастады, бірақ өкінішке орай бапкерге батырып-батырып сұрақ қоятын, футболдың жілігін шағып майын ішетін ағамыз, ұстазымыз Амангелді Сейітхановтың орны ойсырап тұрды. Әрине Құрбан Бердиевке сұраққа өргізде соны байқадық. Дегенмен жанкүйерлер өзінің қалаған сұрақтарын қойды, бас бапкер мейлінше жауап берді. Бүгінгі ойында, бүгінгі кездесуде қалайда жеңіске жетуге тырысамыз, команданың көңіл күйі жақсы. Соңғы ұлттық біріншіліктегі Ордабасыдан жеңілген кездесу енді ешқандай еңсені түсірмейді. Кез келген ойынға менің шәкірттерім тек жеңіске жету үшін шығады деген болатын. Бірақ Амонияда оңай шағалар жаңғақ емес. Енді кипрдің айтулы командаларының бірі ғой, осы жарыста топтық кездесуден плей-офф кезеңіне шығуды көздейді. Яғни топта Базель бар, Швейцарияның біздің Қайраттың тобында, және Әзербайжанның Қарабақ командалар бар. Сондықтан бүгін Қайратқа қалайда шұпай алу керек. Егер шұпай алмаса, одан кейін турнир кестесіндегі жағдай нашарлап кетуі мүмкін. Тағы бір керемет қызықты статистика айта кеткен жөн шығар. Амония сырт алаңда өткізген 7 кездесуінде бәрінде жеңіліпті. Ал Қайрат дәл осы Алматының стадионында 7 ойын өткізген, әлі 7-уінде де қарсыластарына жеңілмеген. Ендеше бүгін сол жеңісті жолын алматылықтар жалғастырады деген үміттеміз. Жанкүйерлер енді кіріп отыр. Қазір стадионға жасыл алаңға су шашып, не ойынға дайындық барысы. Кездесу Алматы уақытымен 20 сағат 30 минутта басталады. Қайрат пен Амония бұл лига конференция жарысындағы алғашқы кездесу, тағы да қайталап өтеміз. Бірінші орын алған команда топтан плей-офф кезеңіне жолдама алады. Ал Қайрат егер екінші орын алып жатса, осы топта лига Еуропа жарысында үшінші орын алған командамен қосымша кездесу өткізеді. Екі кездесудің қорытындысы бойынша плей-офф кезеңіне шығатын мүмкіндік бар. Әнуар, міне біздегі әзірше ақпарат осы. Тағы да қосымша сұрақтар болса, мархабат. Жандос, рахмет. Бар ақпаратты өзіңіз жеткіздіңіз. Құрметті көрермен, тікелей байланысты әріптесім Жандос Айтпайұлы болған еді. Хабарым жалғастырамыз. Елде астық алқабының 83% орылып, қамбаға 12 миллион тонна бидай құйылды. Дихандар жалпы ауданы 13 миллион гектар жердегі дәнді дақылды шашпай төкпей жинап алды. Бірақ өнім көңіл көншітпей тұр. Орташа есеппен гектарына 9,1 центнерден айналады. Егіс алқаптарындағы ахуал жайлы әріптесім баяндасын. Қостанай облысында егін орағы аяқталуға жақын. Бүгінгі күні жалпы алқаптың 95% орылып 2 миллион 800 мың тонна астық жиналған. Бұл көлем былтырғы жылға қарағанда біршама төмен. Оған басты себеп қуаңшылық. Әсіресе облыстың оңтүстік аудандары ылғал тапшылығының зардабын тартты. Оларда гектарынан 2-5 центнерден ғана өнім алды. Ал солтүстік аудандарда 8-11 центнерден айналып жатыр. Десе де өндіріспен ғылымды ұштастырып, агротехникалық шараларды дұрыс сақтай білген шаруашылықтар қуаңшылыққа қарамастан жоғары өнімділікке қол жеткізген. В связи с тем, что большая клейковина. Менде бидай қамырлығы 35-40% жетеді. Бірақ қамырлығы тым жоғары болса, диірменшілерге таяғы ұнамайды. Себебі ондай оннан жасалған нан өнімдері онша көтерілмейді. Оларға қамырлылық 23-25% аралығында болу керек. Сондықтан біздің сапалы бидайды төмен сұрыптылармен араластыру үшін алады. Ал Ақмола облысының Өркен ауылында жағдай қиын. Шаруалар шығынға шаш етектен батқан. Несібесін дарқан даладан алатын Денис Швайбовичтің серіктестігі биыл жармай қалды. Гектарына небәрі 4 центнерден өнім алған. Тыңайтқышпен басқа да қажеттіліктерге қыруар қаржы жұмсаған шаруа 500 миллион теңге шығынға баттық дейді. Ал жиналған астық 4000 тоннадан аспайды. Жиналған бидайдың сапасы әйтеуір кішкене көңіл қуантады. Қамырлығы жақсы, бірақ дән ірі емес. Міне биылғы жылғы жағдай осындай болып тұр.
Осындай жағдайда қалған жалғыз Денис емес. Вегетациялық кезеңде қуаңшылық болуына байланысты көп деген шаруа қожалықтары өнімді аз алып отыр. Есесіне бұйыл бағасы көтерілді. Азық түлік келісімшарт корпорациясы бұйыл бидайдың тоннасын 103-107 мың тенге арасында бағалады. Бұл былтырғыдан 24% қымбат. Мамандардың айтуынша бұйыл өнім төмен болғанымен сапа жылдағыдан жоғары. Урожай нынешнего года. Биылғы өнімнің сапасы өте жоғары. Мысалы, 10-42 дейін лицензиясы бар астық қабылда орталықтарына 1,2 миллион тонна жұмсақ бидай түсті. Оның 90,6% бірінші және үшінші сұрыпқа жатады. Үшінші сұрыпты былтырмен салыстыратын болсақ, 10%-ке көп. Төртінші, бесінші сұрып және сапасы төмен бидайдың үлесі 9%-ке азайған. Солтүстік Қазақстан облысында да күзгі дала жұмыстар аяқталуға жақын. Ауыл шаруашылығы басқармасының соңғы дерегі бойынша қазір өңірде 2 миллион 500 мың тоннадан аса астық жиналды. Өңірде жалпы егіс аумағының 80% орылды. Орташа түсім гектарынан 10,7 центнер. Кейбір дейхандар қуаңшылыққа қарамастан мол өнім алып жатыр. Солардың бірі Ерлан Зекерин. Шаруа қожалық биыл 18 мың гектар жерге дән сепкен. На сегодняшний день мы где-то около 75% наверное, убрали. Бүгінгі таңда егіннің 75% жиналды. Кей жерлерде 20-21 центнерден өнім шықты. Күннің ыстығынан бидай тез пісті. Сондықтан жиын терім науқанына бір ай бұрын кірістік. Астық шығымдылығына агротехнологияларды әсер етті. Ауыл шаруашылығы министрлігі биыл 15 миллион тоннадан астам астық жиналады деп жоспарлап отыр. Бұл ішкі нарықтың сұранысын толық қамтып, экспорттауға да жетеді. Ал мұнда 15-49 күні өңірлерде қанша астық жиналғаны жайында толық ақпарат көрсетілген. Талғатбек Абдықожа, өңірлердегі тілшілердің көмегімен Хабар 24. Семей қаласының іргесіндегі Шақаман ауылының тұрғындары сапалы ауыз суға қол жеткізе алмай келеді. Жаз айының басында техника келіп, көшелерді қаза бастағанға қуанған жұрттың көңілі қазір су сепкендей басылған. Олар тіпті ескі құбырымызға зар болып қаламыз ба деп алаңдаулы. Өйткені жұмыс бірнеше айдан бері тоқтап қалған, ал қыс қарастында. Қазан шұңқырларға мал да, жан да құлап, мазамыз қашты. Отын су кіргізуде мұң болды дейді тұрғындар. Әріптесім Болат Көкенайұлы рет-ретімен баяндап берсін. Шақаман ауылында 1600-ден астам адам тұрады. Қазір тұрғындар 1984 жылы салынған ескі су жүйесін пайдаланып отыр. 2009 жылы таза су бағдарламасы бойынша жоба жасалғанмен мердігерлер жұмысты сапасыз аяқтаған. Сонымен ол жүзеге аспай қалыпты. Биыл тағы да жоба жасалып, ауыл толығымен таза тіршілік нәріне қол жеткізуі тиіс болған. Бұл мақсатқа мемлекеттен 562 миллион теңге бөлініп, мердігер мекеме маусым айында жұмысқа кіріскен. Бір қарағанға бұл ауылға ойын алаңы керек жоқ сияқты. Өйткені көшенің барлығы 3 метрлік терең шұңқырлар, тау боп үйілген құм топырақтар қазір балалардың асыр салып ойнауға таптырмас мекеніне айналған. Тіпті міне олардың ойыншықтарда қалып қойыпты. Дегенмен ата-аналар бұған алаңдаулы. Өйткені ертеңгі күні жазатайын біреу мертігіп құлайтын болса, оның жауабын кім береді дейді олар. Балаларымыз шұңқырға құлап жатыр, жылап жатыр. Біз деген қорқып отырамыз, кешіне ұстап отырыңдар үйде дейді. Бірақ біз баланы ұстай алмаймыз, өйткені олар аяғы бар балалар. Біреуін ұстасаң, біреуі қашады. Біреуін ұстасаң, көрсеңіздер дәлел, шұңқырдың үстінде ойнап жүр балалар. Ауылым алтын бесігім. Көбейіп кетті ау тесігін дегенде, міне бар жерлерін бәрі тесік-тесік. Сондықтан осы ауылымызды біз жөндеп берсін. Мен сол көп балалар атынан сұрайтынбыз осы шұңқырымызды жауып, суымызды тартып, үйімізге суды кіргізіп берсе. Қазып жатты. Біз ойлағанбыз, бұл қазып жатқан артынан жаңа құбырларды салат деп ойладық. Бірақ та қазып тастағаннан кейін осындай бізге не келді, мына жақта қазып атқан ұлдар айтты, бұлардың не трубалары жоқ, не басқадай саймандары жоқ. Өйткені мынаның бәрі ашықша шығып жатыр. Оның тағы да бір мәселесі бар, астында бұрынғы су құбырлары жатыр. Олар ашық болған кезде, октябрь мен ноябрьде бұлардың бәрі қатып қалады. Үйге келер ескі құбырлардың бәрі қатып қалады. Ертен сусыз қалатын жайымыз бар. Күндер енді қазір жақсы болып тұр, ешқандай жаңбыр жоқ, өте жақсы істей беруге болады, бірде бір техника жоқ. Тұрғындарды қинап тұрғаны қазылған шұңқырлар ұзақ уақыт ашық жатып қалған. Халыққа, әсіресе балалар мен қарт адамдарға өте қауіпті. Осы туралы дабыл қаққан соң кейбір көшелер апыл-құпыл тегістеліпті.
алайда сапасы көңілгін жетпейді. Бұрын бұның алдында Ворван каналдың суы тот басқан сарсу ішіп отыратынбыз. Оған да шыдадық. Енді ойбай, міне жаңада мынаның бәрін істейді, осы уақытқа дейін бітеді деген біткен түгі де жоқ. Біздің қорқатынымыз, біз мына бұрынғы ескі суымызға зар болып қаламыз ба деп тұрмыз. Не КамАЗ кіре алмайды, не машина кіре алмайды, міне шөп түсіру керек, көмір түсіру керек. Отын судың түсіретін уақыты келді. Енді хотя бы мынаны жауап бізге жөндеп беруін сұраймыз. Балалар көп, осы көшенің балалары көп, мал бар. Табынға баратын. Не малдарын сай алмайды, халық не шөптерін әкеле алмайды, не көмірлерін әкеле алмайды, біз қиыншылық жағдайдамыз. Қыс түсетін болса, бұл ашық қаса, біз қыста қалай жүреміз. Екіміздің біріміздің неміз бар, давлениеміз бар, ауырамыз, больницаға жатып шықтық міне недавно. Осының бәрін біз уайымда акиматқа жиналысты ашқыздық, бірақ ешқайсысы қозғалғысы келмейді. Бұл жобаға тапсырыс беруші Семей қалалық әкімдігінің құрылыс бөлімі екен. Мұндағы шенеуніктердің айтуынша, алаңдайтын еш негіз жоқ. Жұмыстар кестеге сай жүріп жатыр. Жыл соңына дейін 22 шақырымға құбыр төселіп, 350-ге жоғы таза сумен қамтылуы тиіс. Бір сөзбен айтқанда, атқамінерлер мердігер Каз Контракшнс жауапкершілік шектеулі серіктестігіне шаң жуыта қоймады. Бұл құрылыс бөлімімен де сонымен қатар техникалық қадағалау ұйымдарымен әрдайым бақылауда. Мердігерлік ұйым жауапкершілікті сезінуі міндетті. Жұмыстарды орындап жатыр. Қазіргі уақытта 5 экскаватор жұмыс істеп жатыр. Техника жағынан проблема жоқ әзірге. Халық қалаңда оған негіз жоқ. Келісім шарт бойынша мердігерлік ұйым жылдың аяғына дейін жұмыстарды аяқтауға міндетті. Алайда құрылыс бөлімінің басшылары айтқан техникалардың қарқынды жұмысымен мердігер мекеме жауапкершілігін біз ауыл ішінен көре алмадық. Ал халық жергілікті әкімдікке жеткізе алмаған мұң мұқтажын шұңқырлар маңындағы тасқа таңба басқандай жазып кетіпті. Болат Көгінайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Семейден. Атыраулықтардың бас ауруына айналған Атырау-Астрахань тас жолы құрылысының қарқыны бәсеңдеді. Жобалау жұмыстары кезінде жіберілген қателіктер құрылысқа қол байлау болып отыр. Соның салдарынан республикалық жолдың 2-4 учаскелерінде құрылыс тоқтап қалған көрінеді. Енді жобаға түзету енгізіліп, мемлекеттік сараптамаға қайта жіберілді. 277 шақырым болатын күре жол жоспар бойынша 2023 жылы салынып бітуі керек. Бұл құрылыс жұмыстары барысында орналып отыр, топырақтың құрамына қатысты. Кейбір жерлерін осы гипс анықталды топырақтың құрамынан. Кезінде қабылданған жобалық шешімдерге бүгінгі таңда өзгерістер енгізу қажеттілігі туындады. Соған байланысты жобаға бүгінгі таңда түзету енгізіп, мемлекеттік сараптамадан өткізіп жатырмыз. Бұл жұмыстар қазіргі таңда аяқталу барысында және де мемлекеттік сараптаманың манағы қорытындысы алынғаннан кейін құрылыс жұмыстарын қайтадан жанданатын болады. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде біліктілігі төмен қызметкерлерге сұраныс артты. Себебі олардың жалақысы нарықпен реттеледі. Мәселен, дәмханада жұмыс істейтін даяшының табысы мұғалім мен дәрігерден көп. Еңбек ресурстарын дамыту орталығының болжамы бойынша келесі жылдың алғашқы 3 айында электрондық еңбек биржасында 1 миллионға дейін бос жұмыс орны болатын көрінеді. Тақырыпты тілшіміз Наргиз Бекмағанбетова тарқатады. Алихан Рыспаев еңбек жолын 9 жыл бұрын қарапайым бариста болып бастады. Осы уақыт ішінде түрлі қызмет атқарып, кофехананың иесі дәрежесіне дейін жетті. Ол мұнымен тоқтамай, тағы 2 нысанда қосымша менеджер болып жұмыс істейді. Сондай-ақ кофе жөніндегі консалтинг компаниясын ашқан. Айтуынша, мейрамхана ісі және қонақ үй бизнесі мамандығын тәмамдаған, алайда өз саласында жұмыс таппаған. Мен бариста саласын меңгеру үшін Барселона мен Мәскеуде өтетін курстарға қатыстым. Өз кәсіби шеберлігімді дамытып, 4 жылдан бері тренер бариста болып қызмет атқарамын. Қазір кофе жөніндегі консалтинг компаниясын ашып, жаңадан ашылған кофеханалардың мәзірін өңдеймін. Кеңес беріп, дағдарысқа ұшырамаудың жолдарын айтамын. Осыған байланысты қазіргі табысым жақсы, себебі қазір бариста маманы тапшы.
Еңбек ресурстарын дамыту орталығының мәліметінше, елде даяшы, тәрбиешіден, мектеп мұғалімі және дәрігерден көп табыс табады. Халықаралық сарапшылардың бағалауы бойынша құрылысшы да таяу жылдары сұранысқа ие мамандық болып қала береді. Мысалы, бұл салада 2022 жылға дейін 36 мың бос орын болмақ. Біліктілігі төмен жұмысшылар неғұрлым күрделі жұмысты орындап, олар жоғары білімі бар маманнан көбірек еңбекақы алынатындығы байқалуда. Себебі сол даяшылардың жалақысы нарықтық жағдайда белгіленеді. Ал мұғалімдер мен дәрігерлер ол бюджет қызметкерлері және олардың жалақысы бюджеттің мүмкіндігіне байланысты. Электрондық еңбек биржасында қазір 147 мыңнан аса жұмыс орны бар. Алдағы бірнеше жылда сұранысқа ие топтардың қатарына жылжымалы техникалардың жүргізушілері мен операторлары, күзетші, тігінші, бетоншы және дәнекерлеушілер кіреді дейді мамандар. Әзірге жұмыс күшіне деген қажеттілік Қостанай, Қарағанды облыстарында, сондай-ақ Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында байқалады. Жаңа мамандықтар атласы Павлодар облысы бойынша. Оның ішінде 40 жаңа мамандықтар енгізілді. Ол дегеніміз Павлодар облысындағы осы таяудағы 5-10-15 жылдағы еңбектарындағы ұсыныстары көп болатын мамандықтар. Менеджер по надежности оборудования немесе специалист по антикоррозийным металлам деген мамандықтар. Немесе специалист по правильному питанию. Болашақтағы ұсыныстарға әсер ететін бірнеше факторлар бар. Ол факторлар мысал ретінде глобализация, цифрализация дейміз. Еңбек нарығында сұранысқа ие жаңа мамандықтар атласы 9 сала бойынша жасалды. Ол тау-кен металлургия кешені, мұнай-газ саласы, ауыл шаруашылығы, көлік және логистика, машина жасау, ақпараттық және коммуникациялық технологиялар, энергетика, туризм және құрылыс. Зерттеу нәтижесі бойынша 239 жаңа, 95 өзгеріске ұшырайтын және 129 жоғалып бара жатқан сала анықталды. Наргиз Бекмағанбетова, Жарқын Мырзахан, Диас Қовланбаев, Хабар 24. Биыл Маңғыстау облысында бизнес ортаны дамытуға 1 миллиард 200 миллион тенге қарастырылған. Қомақты қаржы мемлекеттік еңбек бағдарламасы аясында бөлінді. Бүгінде 154 азамат ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан жеке іс бастап, қолданыстағы кәсібін дамыту үшін несие алған. Нәтижесінде өңірде бұрын болмаған мал шаруашылығы фермалары, аспасхана, тігін шеберханалар мен басқа да кәсіпорындар жұмысын бастады. Қала тұрғыны Марал Әліп көптен бергі арманына мемлекеттік бағдарлама қолдауымен жеткенін айтады. Көп балалы ана бөбекжай ашып, іскер әйел атанды. Мектепке дейінгі білім беру мекемесінде 100-ден астам бала тәрбиеленеді. Үш апта ішінде 10 миллион теңге несие рәсімделді. Мемлекет қаржысын 5 жылда қайтарамыз. Есепші ретінде өте тиімді пайызбен берілді деп айталамын. 17-ші шағын ауданнан ғимарат жалдап, бөбек жай аштық. 10 адамды тұрақты жұмысқа алдық. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы берілетін несиелер жеке бизнес ашуға немесе кеңейтуге мүмкіндік береді. Қаражат 6,5 жылға дейін мерзімге 6% мөлшерлемен беріледі. Аз қамтылған және көп балалы отбасылар үшін бұл үстеме 4%-ға дейін төмендетілген. Үш бағытта несие береміз. Мал шаруашылығы, екінші бағытта кәсіпкерлікті дамыту, үшінші бағытта бұл егін шаруашылығы. Несие алушы бұл Ақтау қаласына тіркелген болса, болмаса Жаңаөзен қаласына тіркелген болса, максималды суммасы Ақтау қаласына 20 миллион теңге, Жаңаөзен қаласына 16 миллион теңге құрайды. Бағдарламаға қатысу үшін бизнес негіздеріне баулу курсын оқу керек. Толық құжаттар топтамасы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының жергілікті филиалына тапсырылады. Жыл соңына дейін облыста 120 миллион теңгенің несиесі үлестіріледі деп күтілуде. Талғат Исламұлы, Ринат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Тоқсаныншы жылдардың тоқырауына төтеп бере алмай қалған шағын шаһарлардың тіршілігі қайта жанданып келеді. Мәселен, Ақтөбе облысындағы Жем қаласына биылдың өзінде 10 отбасы оралыпты. Қаңырап қалған үйлер
қайта жөнделіп тұрғындарға үлестіріліп жатыр. Тәуелсіздік жылдары барлық әлеуметтік нысан мен баспаналар көгілдір отын мен ауызсу желісіне қосылып, орталық жылу жүйесі жүргізілді. Өндіріс орны көптеп шоғырланған Мұғалжар ауданындағы елді мекеннің болашағы зор. Қуантай Махамбетов Жем қаласының гүлденуі мен тоқырауының одан кейінгі қайта жаңғыруының куәгері. Ширек ғасыр бұрын көшіп келген тұрғын Ресейдің меншігіндегі әскери полигонда еңбек етіпті. Кеңестік үкіметтен қалған гарнизон басшылығы тек қарулы күш сынақтарына көңіл бөліп, елді мекеннің дамуын ескерусіз қалдырды дейді. Ал одақ ыдыраған соң жағдай тіпті мүшкіл болған. Полигон құлағаннан кейін бәрі тарап кетті ғой енді. Тарағаннан кейін қиын болды енді. Оны айтатын жоқ, мықты қиын болды. Жұмыс жоқ, газ жоқ бұл. Кухняның ортасында бұржүйік қойып, где отдушник есть на кухне, мұржасын қоямыз да соны нет. Соны өмір сұрдық, ағаш шарып, ағаш жоқ қоқ, жан жақта аламыз, үйлерді бұзып жүрді. Үдіре көшкен тұрғындардың артында тек баспаналары ғана қалған. Сол тарихи кезеңінің ескерткіші боп, көп қабатты үйлер әлгінге дейін қаңырап тұр. Жергілікті билік бұл пәтерлерді қайта жөндеуді көздеп отыр. Осы үйлерді біз өзіміздің қазір оны иелігімізге алып, өзімізге барлық құжаттарын заңдастырып жатырмыз. Егер де сол адамдар пәтерге, үйге мұқтаж болған жағдайда, осы адамдарды осы үйлермен қамтамасыз етеміз деп жоспарлап отырмыз. Жалпы шаһарда 20 көпқабатты үй бар. Оның жартысы бос тұр. Есік терезесі мен шатырын ретке келтірсе, өмір сүруге сайлы пана болмақ. Сараптама сан жылдардың өткеніне қарамастан ғимараттың қабырғасына сызат түспегендігін көрсетті. Сұраныстың болатындығына жергілікті халықтың сенімі мол. Себебі соңғы уақытта көшіп келушілер қатары артқан. Солардың бірі Марал Қуанышбай, жоғары оқу орнын биыл ғана тәмамдаған жас маман, еңбек жолын Жем қаласынан бастауды жөн көрген. Өзімнің ауданында жұмыс жасағым келді біріншіден, содан кейін осы жаққа келіп, еңбек жолымды ең алдымен осындай бір шағын қаладан бастағым келді. Және де осы жаққа келу мақсатым оқушылардың білімін көтеру, өзімнің бар білгенімен бөлісу, үйрету, олардың деңгейлерін бір-екі сатыға болса да көтеру. Мұндағы бала саны келер жылы екі есеге артуы тиіс. Жем қаласына еліміздегі үлкен әскери бөлімнің біреуі қоныс аударады. Жоспарға сай 1300 әскери отбасы келеді деп күтіліп отыр. Бұл да кенже қалған шаһардың дамуына айтарлықтай үлес болмақ. Баспанаға мұқтаж әлеуметтік әлсіз топтарды айтпағанда сарбаздарға деп 195 пәтер әзірленген. Солардың бірі мына 5 қабатты үй. Барлық коммуналдық желісі бар, өмір сүруге толығымен жағдай жасалған. Мамандар санаулы күннен кейін жылудың да берілетінін айтып отыр. Биліктің ендігі мақсаты елде шағын және орта бизнесті дамытып, ауыл шаруашылығына көңіл бөлу. Себебі Ресейдің меншігінен қайтарылған әскери полигонға тиесілі 250 мың гектар жер шөп шауып, мал жаюға тиімді. Бұл да болса өңірдің экономикалық әлеуметтік ахуалын оңалтуға қосымша сеп болары анық. Мансұр Есқожин, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, хабар 24. Әзірге айтарымыз осымен тәмам. Амандықта қайта жүздескенше.